Достар, сіздермен бірге Ерко KZ. Біз мынадан қазір бір немше чарт еткізесің. Мен оны ана YouTube'тан көріп жасап, бүгін соны осы YouTube'қа кіргізетін боламын. Біз көп паузаға қойып жіберсек, ол үшін көп паузаға қойып жіберсек кешіріңіздер. Ал біз бастаймыз. Біз қазір осы екі бет жасайтын боламыз. Екі беттен жасау керек негізі. Осындай бір беттен де жасауға, бірақ ол чарт еткізіп жасалынбайды. Міне. Мынаны ұшақ жасайсыздар ғой, қағаздан ұшақ. Сонда мынаны сондай өстіп жасайтын боласыздар. Қазір мен жасап көрсетейін сіздерге. Өзім жасап алдым. Мынаны өстіп жасайтын боласыздар. Міне. Дөп түзу. Дөп түзу. Міне. Мынандай бетті, міне. Екі бет жыртып алдық. Мысалы жыртып алдық, міне. Алдық. Сосын екі бет ашасыздар да, өстіп дөп түзу. Мына екі жерін дөп түзу қоясыздар. Дөп түзу. Міне өстіп аласыздар да. Қатты істейтіндер бұны. Өстіп істей бересіздер. 10 рет, 1, 2, 3, 4. Іштеріне салыңыздар. Болды. Ал енді мынаны мына жерінен өстіп ұшақ сияқты жасайтын боламыз. Қазір сіздерге көрсетейік. Ең маңызды сіздерсіздер. Мына жерде ұшақ, мына жерден өстіп жасайтын боламыз. Тоқтаңыздар, біз қазір сіздерге дұрыстап көрсетемін. Өстіп жасап алайық. Сол кезде сіздерге көрсетемін боламын. Міне, достар, мына мынаны өстіп мына жерге, мынаны өстіп мына жерге. Өстіп, мына екінші жағында сөйтіп, мына сызықпен бірдей қылдыруларыңыз керек сіздер. Екеуін де сөйтіп жасаңыздар. Қазір мен оны жасап өтейік. Содан соң сіздерге істейсіздер. Міне, бұнда да мен мына екінші жағында істедік. Тура солай мынаны. Міне, тоқтаңыздар. Мені ұмытып қалмайын. Сіздер лайк бассыңыздар, комментарияға тіркеліңіздер, арнаға тіркеліңіздер. Міне, содан соң мынаны өстіп боламыз. Екеуін өстіп жасап болған соң мынаны өстіп істейтін боламыз. Ой, достар, сіздерге дұрыс көрінбей тұрса, міне. Міне, өстіп жасайтын боламыз. Содан соң мынаны былай ме? Былай ме? Міне, есіме түсті. Былай жасаймыз да, өстіп жасаймыз. Сіздерге анық көрсетілу үшін мен бәрін дайынмын. Ана жақтан дауыстар естіліп жатса кешіріңіздер. Қазір сіздерге дұрыстап көрсететін боламын, өзім жасап алайын. Мынаны өстіп жасадыңыздар ғой, және бүктеп. Сонысы қайтадан мынаны өстіп бүктейсіздер де. Мынаны өстіп, міне, өстіп бүктеп болған соң, міне, мынаны өстіп бүктеп болған соң, мынаны өстейсіздер. Ой, былай, міне, былай істейсіздер. Міне, сонысы мынандай үшбұрыш шығады. Міне. Содан соң, міне, мына аяқта мынандай тұрады. Мына аяқтан істеп жүрмеңіздер, мына аяқтан істеңіздер. Мына аяқта жоқ заттарды істе, міне, мына аяқта жоқ нәрсені істеңіздер, мына аяқтан істеңіздер өстіп. Содан соң, міне, өстіп. Дауыс шығады сондай бір чарт еткізіп. Қызықты. Кішкентайлармен ойнатуларыңыз да болады. Бірақ қатты істемеңіздер. Мынандай қағаз өз көзіне тиіп кетуі мүмкін. Сіздерге естіліп жатқан шығар, қазір естілтеміз. Қазір дайынмын. Мен сіздер үшін бәріне естірткізіп, ой, дұрыс жасамай қалдым ғой мен. Конкретно қазір жасап тастайық. Бәрі чики-чики қылдырамыз ғой, достар. Әне, сондай бір дауыс шығады. Сіздер бұны аяқтан ұстап жүрмеңіздер, мына қазір. Міне. Мына аяқтан ұстап жүрмеңіздер, мына аяқ бар де. Мына аяқтан Бар жақтан жасап ұстап жүрмеңіздер, мына жақтан. Мына жақтан ұстайсыздар, жоқ жақтан. Деп көрдіңіздер ме? Қатты дауыс шығады. Осындай, содан соң өздеріңіз білесіздер. Мода жасауларыңызға да болады. Мен бірақ бүгін мода жасамаймын. Достар, паузаға қоя тұрайық. Достар, біз паузада қоядық. Міне, жасадық. Бұны өздеріңіз білесіз, бояйсыздар ма, ішін бояйсыздар ма. Бірақ дұрыстап ана қайттан көресіздер бұны, ұмытып қалсаңыздар. Чарт еткізген дауыс естіледі. Сондай ойын, ойын қағазы. Сау болыңыздар, достар.